Көппалалы отбасылардың несиесін өтеу мәселесіне қатысты шу шықты. Президенттің тапсырмасымен қолға алынған бастамадан сырт қалған алтын алқалы аналар бүгін Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігіне барды. Біреулері көппалалы санатында жоқ болып шықса, өзгелері осы санатта тұрып, неліктен несиесі кешірілмегенін түсіне алар емес. Министрліктің қоғамдық қабылдауына кіруге ұмтылғандардың бәрі де несиесі өтелетіндердің тізіміне кірмей қалғандар. Кірмей тұрмын. Сол не үшін кірмей тұрмын? Соған залам тұрмын өзін шындық керек. Әсия қазір бала күтімімен үйде отыр. Соған қарамастан шамасы жеткенше несиесін төлеп келген. Бірақ кірісі балаларының қажетіне әрең жетіп жатқан соң амалсыз кешіктіріпті. Мен кредит төлеуге шамам жетпей жатыр. Биыл хом кредиттен маған қысым келді. Январдан бастап мен төледім, 20 мың төледім, февральда 20 мың төледім, одан кейін төле алмай қалдым да, шегін ақшам жоқ төлейтін батамыш. Жүрегіне ота жасатқаннан кейін жұмысынан айырылған Күләйім де еркінен тыс жауапсыз борышкер атанған. Мүгедектігі үшін алатын жәрдемақысы күнкөрісінен артылмайды екен. Кредит алған болатын, жұмыс істеп жүрген кезімде төлеген барлығын. Кейін жұмыссыз қалғаннан кейін төле алмай қалдым. Үкімет өкілдері бұл кісілердің мәселесін білеміз деп отыр. Светлана Жақыпова жиналған отбасылардың несиесі өтелетіндердің қатарына кірмеуінің басты себебін де атап өтті. Оның бір себебі бар. Негізі бізге келіп тұрған аналардың тізімде бары, ал бірақ кредиті өтелмеуі. Уақытында төлемей коллекторлық компанияларға өтіп кетсе, ол кісілердің борышы өтелмейді. Сондай-ақ вице-министр күйеуінің атындағы несиені жабу үшін кей жағдайда некені әділет министрлігінің базасы арқылы цифрландыру қажет болатынын ескертіп отыр. Ал президенттің тапсырмасынан кейін үміттенген халық ренішпен тарасып жатты. Мен соны жабам деген нәрсені үлкен болды, үлкен демей, кіші демей, кіші демей жаппай ма? Соны айтайын жаппай. Осы халықты алдама көріп қыш жоқты. Үкімет пен Ұлттық банктің саралау нәтижесінде 507 мың отбасының несиесі өтеліп жатыр екен. Ал тізімге ілінбей алған азаматтар тиісті рәсімдерден кейін борышы кешірілетіндердің қатарына кірмек. Айта кетерлігі, коллекторларға сатылған қарыз өтелмейді деп кесіп айтқан шенеуніктер бұл қара тізімге кірген көпбалалы және мұқтаж отбасылардың санын айтып бере алмады. Бақтынұр Әлібай, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұрсұлтан. Ең маңызды жаңалықтардан хабардар болыңыз. Жаңа бейне жазбаларды өткізіп алмау үшін YouTube-тағы арнамызға жазылып, лүпіл қойып, қоңырауды басыңыз.